қайырлы күн қазақ елі. Мына Ербол Дәулетбек деген бауырымызға әлеуметтік желіде таралған бір аудиосын тыңдап қарадай, бір жағы қарным ашып, бір жағы жаным ашып не дерімді білмей отырмын. Өйткені енді жақсы жаман болса біраз уақыт таныс болдық, дәмдес болдық, қатар иықтірес бірге жүрген кездеріміз болды. Сондықтан бұл азаматқа өзін өзі деңгейін, өзінің білім деңгейін ел алдында сол құрша әшкерелеудің керегі жоқ еді деп ойлаймын. Бірақ енді өкінішке орай өзінің білім деңгейін, қаншалықты деңгейдегі адам екенін ар жағындағы қуыс кеудедегі көзсіз ойларын халыққа білдіріп қойды. Бұл жағы енді өкінішті, айтпасқа шара жоқ. Бұл айтады, Қытайдан таралып жатқан вирус дейді. Бұл Қытай мүдделі бұны халықараға таратуға дейді. Ал біле білсең, кешегі Уханның докторханасында дәрігерлер шамасы келмей, бір күнде балнисаға 10 мыңдап, 50 мыңдап, 100 мыңдап адамдар балнисаға келгенге дейін Қытай бұл ауруды қатты контроль қып жасырып отырды. Уханьда 24-ші жылы жабық қала еткеннен бастап, бұл ашық ақпаратқа шықты. Оғанға дейін мемлекет бұл қаланы жаңағы жабық жағдайда ұстап, бұндағы жұғымдалып жатқан сонау жердің түбі деңіздің ар жағы Америкаға жеткенге дейін Қытай жасырды. Қытай бұны халықараға жариялауға мүдделі деп отырсың ғой. Егер жариялайтын болса, неғып анау Америкаға жетпей тұрып Жапонияға, іргесіндегі Жапония мысалы. Соның барлығын Американың қазір 50 штатының 22-сіне барып болды деп жатыр бұл ауру. Соғанға дейін жасырған Қытай қалай мүдделі болады, Ербол? Осыны қай жеріңмен ойлап отырсың? Содан кейін айтасың, Қытай бұны халықты қоғамдасымен қорқытып отыр дейді, халықараны дейді. Шекарамды аша салам деп. Андағы енді баланың ойыны болар, Ербол. Қытай шекарасын аша салса, шекара қосқабат болатынын білмейсің осы күнге дейін, Ербол? Шекара қосқабат болады, біліп ал. Шекара қосқабат болады. Қытай асса, ар жағында Қазақстан өзінің шекарасы бар бер жағында. Анау Жапония жаққа ашып жерсе, Жапонияның ар жағында өз шекарасы бар. Әр қандай мемлекеттің өзінің шекарасы менен басқа елдің шекарасы қатар тұрады. Арасында бірнеше километр бейтарап аймақ бар. Сондықтан ол ашып жерсе кіріп кетеді деген, лап ете түседі дегенде әңгіме жоқ. Ода да мемлекетте әскер, мемлекетте қорғаныс бар, Ербол. Осыны біл бал, Серікжанды жамандаймын деп олай көзсіздікпен жерсізудің керегі жоқ. Тұмсығыңды жыртып аласың, олай жерсіз бе, орынсыз. Тағы бір айтарым, миллиондаған халықты концлагерге кіргізіп жатқанда бірде бір видео таралмады деп көсемсіп сөйлеген екенсің. Әрине көсемсің ғой, 5-6 адам туыстарыңды сайлап ата жұрт құрып соған көсем болғасың. Айтарым жоқ, бірақ көсем бола бер. Бірақ та көсемсігеннің жөнесі жөні осы екен деп ойлап қалма. Ол жерде миллиондаған халықты лагерге кіргізген кезде сенше болғанда көшедегідей қолдарына смартфондарын батареясын 100% толтырып алып лагерге кірді деп ойлайсың ба? Жерде видео тарататын. Ол жерде істеген сақшыларға мемлекет қатаң түрде ескерту жасап, бұл арадағы ешқандай құпиялықты қылая қойныңда қатының айтпайсың деген қызылбастық құжаттары Американың 403 беттік құжаттарының ішінде бұл туралы сөздер анық айтылған. Демек ол жерді қатаң бақылауға алып, милициялардан ол жерден видео түсірмеуге. Енді сақшылар да жынды емес қой, өзінің істеп отырған арамдығын өзі видеоға түсіріп халықараға тарататын. Сондықтан сақшы таратпаса, ал енді тұтқындардың қолында қылаяғы чақайында чақай болса, мында белбеу болмаса, ойлаш, аяғында ғана китайский пластмас тәпішкелеріменен түсіріп тарата ма видеоны? Қай жеріңмен ойлап отырсың, ол жерден видео таралмаған? Ал енді бүгінгі күнде видео тарал. А бүгінгі күнде видео қалай таралып жатыр? Ауру жай көшеде жүрген жай халықтың арасына ауру таралды. Демек ол ауруды қолында смартфоны бар адам түсіре алады, өйткені көшеде кетіп бара жатыр. Ол қалай таралмайды? Ол қалай таралмайды? Сондықтан ондай сөзді жаңағы лагерден шықпаған видео көшеден шығып жатыр деп, сен бостандықта жүрген ауру сырқауды көзімен көрген адамдар мен лагерде мүлдемге кісілік құқығы, адамдық құқығы айуанша тапталып жатқан байқұс бейшара мұсылмандар мен оны салыстыру, енді жер мен көкті салыстырғанмен бірдей, Ербол. Бұл жерде сен және де
өзіңнің деңгейіңді көрсетіп жатырсың. Содан кейін Қытай осы вирусты үстіп әлемге үрейлетіп көрсету арқылы әлемнің жаңағы неден қаражат алады депсің. Біреудің садақаға берген ақшасымен қарның тоя ма, Ербол? Ойлашы, ол былайша айтқанда садақамен бірдей. Садақаға берген ақшамен қарның тоюы үшін ме еді? Байу үшін ме едің садақаға берген ақшамен? Кемген бюджетін толтыру үшін ме едің садақаға берген ақшасымен? Ол мүмкін, бір мүмкіндік бар. 1,5 миллиард халықты бір адамнан 200 юаньнан жаңағы екпеге, вакцинаға осы аурудың алдын алатын екпе салатын болса, бір адамнан 200 юаньнан алып 1,5 миллиард халықтан алатын болса, вот онда ол өзінің бюджетін кішкене толықтауы мүмкін. Ал енді жаңа халықарадан берілетін көмек ақша, ол садақа сияқты ақша Қытайдың бюджетін толықтырады дегенің енді тым күлкілі жағдай, Ербол. Осы сияқты өзіңнің көп жаңағы деңгейіңнің төмендігін бұл туралы саяси жағдайдан хабарыңның жоқтығы ма, жоқ әлде Серікжан жамандау үшін әдейі тауып отырған сөздерің ба? Енді ол жағын Аллаға мәлім, мен ол жағына саған жіп тақпай ақ қояйын. Тіпті қатты қаралап сөйлеуге де адамның аузы бармайды. Мен жоғарыда айтып өттім, өзіңмен дәмдес болғанымыз. Содан кейін мына Қазақстандағы ресторандар туралы айтыпсың. Қытайдың ресторандарына бірде бір қазақ бармайды, оған Қазақстандағы басқа ұлттар барып жатыр депсің, Ербол. Ойлашы, бауырым, ол жерге бір орыс барды, ол жерге бір кәріс барды де, жарайды, қазақ барған жоқ де. Ертең ол сол жерден ол орыс, ол кәріс сол жерге кірген басқа ұлт, Қазақстанда 130-дан астам ұлт бар дейді. Сол ұлттар, ол басқа ұлт, тек қана қазақ бармайды депсің, жасырыпсың, жарайды, қазақтың намысын қорғаған шығарсың. Ал енді сенің ауылыңда бірге жүрген бір орысың ол ресторанға кірді, жұғымданып шықты, ол шыққаннан кейін өзінің орысын таңдап жұқтыра ма, кәрісін таңдап жұқтыра ма сонда ол ауруды? Мынау қай деңгейде сөйлеп тұрған сөзің, Ербол бауырым? Қай деңгейде сөйлеп тұрған бауырым сөзің мынау? Ойлашы бауырым. Шыққаннан кейін ол орысы болсын, кәрісі болсын, кім болса да, Серікжан айтқан жоқ, қазақтар бармаңдар ресторанға деген жоқ. Ол ресторанға Қазақстан халқы бармасын, ресторан жабылсын деді. Не үшін? Оның ішінде 100-ғанша ұлт бар. Орысқа жұқса ол рестораннан ертең ол қазаққа да жұғады деген сөз. Ол ауылыңа келсе ертең сағанда келеді деген сөз, орысқа кәріске жұқты деген сөз, сағанда жұқты деген сөз. Осын айтып жатыр. Ол жерге қазақ бармайды, іштеметпейді. Сонда ресторанды жаппай ақ қойсын деп отырсың ғой сен сонда. Ай, бауырма, Ербол, өте өзіңнің былай неңді, ар жақтағы бетбейініңді, ішкі жан дүниеңді, білім қабілетіңді былай көрсетпе, Ербол. Бұл енді өзіңе өте ұят нәрсе, ер азаматқа ұят нәрсе. Көп адамдар осылай сөйлеп жатыр, қатын өсекпенен Серікжан жамандау үшін. Керек емес, Серікжан айтып жатыр, дабыл қағып жатыр, мемлекет іштеме жасаған жоқ деген сөзді ол айтқан жоқ. Сендер Серікжанды арандату үшін әдейі ол сөзді қалталарыңнан қосып жасыңдар. Мемлекет еш нәрсе жасаған жоқ деп Серікжан сөздерінде айтылған жоқ, бәріміз естіп отырмыз, халық естіп отыр. Байқау керек деп жатыр, сақтану керек деп жатыр. Жаман ба не? Бұл бүтін батыстық ақпарат, қазір әлемдік ақпарат осы туралы шулап жатыр. Сонда Серікжанның айтқан қателік па? Ал онда олай десең, жамандасаң жаңағы 24 кезет кешетінде Информ бюро, КТК, Хабар арнасы, бүтін барлық отандық телеарналардың почти барлығында, Азаттық каналында барлығында осы Қытайдағы вирус туралы бірінші, нөмір бірінші алдыменен Қытайдағы вирус туралы, Ухан вирус туралы, коронавирус туралы бірінші хабарды сонымен бастады. Барлық каналдарда кешетінде байқадық. Барлық каналда осы вирус туралы неменен бастап хабарды одан кейін барып еліміздегі жаңалықтарға көшті. Не үшін? Өйткені басты назарда мемлекетіміздің Тоқаевтың өзі жарлық беріп, мына қорғас кеден бекеттерінің барлығын жаптыру, осының бәрі мемлекеттің тіке осыған баса назар аударып отырғандығының белгісі. Ол тек Серікжанның айғайы, Серікжанның шуы. Енді ше мына журналистердің бәріне жарнама жасама деп айт, 24 кезетке звонда жарнама жасама деп, КТК-ға звонда, Информ бюроға звонда жарнама жасама мына вирусқа деп. Не керегі бар жарнама жасаудың деп? Жарнама жасап айналайын мына вирус жақсы екен деп тұр ма? Жоқ, жарнама жасап айналайын қазағым сақтаныңдар деп жатыр. Ойланайықшы бір уақ, бауырлар, ойланайықшы. Ербол, ойлан. Басыңмен ойлан. Мынауың енді кішкене ұяттау болады мына сөздерің.